Эх, кеше Досжанның ауылын жардым, енді не істесем болады екен? Бір жаққа шығып қайту керек еді. Ал, олардың жителін ұрлап кеттім, мен сөйтіп зомби қалдырып кеттім. Досжан келсе төбелесетін. Қазір мен Тойотамды алып алып бір жаққа барып қайтайын. Шығарып алайын Тойотамды. Қайда екен мен Тойотам? О, міне. О, Nissan. Вот. Кеттік. Қап-қара Тойота. Ё-моё, жаңбыр жауып кетті чё-то. Бір жаққа қыдырып қайтпайын. Эх, мына жаққа кеттік. Ё-моё, пещера. Ё-моё. Ана жақтан бері әзер келе жатырмын. Мынаның үйін таппадым ше, Грифердің. Қайда екен оның үйі? Мұнда бір үй тұр, осы ма? Ё-моё. Құлады машинем. Шығамыз енді достар, өйтіп ақырындап. Достар, мен амандасып отырмын ғой, бәріңізге сәлем достар, сіздермен бірге мен Досжан. Бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Әдеттегідей. Ой, кеттік жая. Алдында біздің жителдерді сосын ауыл жар кетіп еді ғой, біздің жителдерді ұрлап. Грифер, соның кегін қайтаруға бара жатырмыз. Әзер таптым оның үйін. Кек қайтаруға міне мылтық алып алдым достар. Ё-моё, менде креатив жоқ қой блок алатын. О, міне ақырындап шығып келе жатыр. Железо бар екен, бірақ алып алатын. Бірақ керек емес достар бізге. Мына былай не болайын. Шалкерде біздің оқтар бар. Опа дейміз де. Кеттік. Өйтіп ақырындап жүре береміз. Немене білейін, ну? Ё-моё, достар. Шыға алмайды екенбіз мына жақпен. Не істесек болады енді? Достар, міне ақырындап шықтым. Енді мұны тексеріп шығу керек. Чё-то зомби көріп тұрмын ба, жап-жасыл. Анау гүл екен ғой. Кеттік па, мына мылтықпен тез жүгіре алмайды екен. Чё-то дәу үйде тұрады екен мынау. Матан басы, ё. Саламатсыздар ма? Ё-моё, оқтаймыз. Мына жақта зомби жоқ па екен? Зомби қыламыз да. Чё-то жоқ екен, мә мен. Динамитті ұмытып кеттім ғой. Чё-то жоқ, достар. Достар, мына жақтың бәрін қарап шықтым. Чё-то зомби тапқан жоқпын, енді қазір таба алмасам. Міне төбесі мынандай екен, достар, мынаның. Чё-то зомбилар тазарды ғой деймін, аз-ақ зомби екен. Жителдер, қайдасыңдар? О, жителдер қайда екен, ей? Жителдер. Чё-то қайда кетіп қалған неме жителдер? Чё-то мына бедроговая стена. Ана біздің жителдер ма? Жителдер! Жителдер! Камна сындырып көрейінші. Ё-моё. Давай. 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 Чё-то сынбайды, достар. Мен не істесек болады екен? Давай Deagle'мен атып көрейінші. Жоқ, мынау нетпейді. Вообще мен что-то подозрительный. О! Рычаг как раз. Рычагты ауыстыра тұрайын бір нәрсеге. Deagle'дің оғын ауыстыра тұрайын. Жительдер шығыңдар. Жительдер шығамыз, шығамыз. Жительдер кетті. Енді мына жерді жаратын да кез келді. Мә, маған жарып қашу керек сразу. Давай, қой бүкіл жерге динамит. Давай, ё-моё, мына таблица күшті екен мына. Дұрыс мебель жоқ болса да. Ой, табличкаға дым жазбаймын. Давай, бүкіл жерді толтыру керек. Давай, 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 давай. Бүкіл жерді қоямыз. Келгенде таң қалатын шығар анауың деген. Қазір бол. Осылай, осылай, ене. Ой, төсеме екен. Ё-моё, бітті ма не уже менде? Қазір мен онда не істесем болады екен? Достар, мен бүкіл жақ қарадым. Тек дала қалды, даланы барып қарау керек. Динамиттер болса жақсы болар еді. О! Іздегеннің алдынан іздемей-ақ табылар деген болса ғой. Ара, үйшігіңді алып кет ары қаратай. Кәдімгідей салют болады. Қазір бүкіл динамит жинап алайық. Давай. Ал бәрін. Біреуін қалдырмай алу керек. Бір стак бола ма екен? Давай. Алдық, мынаны да алайық. Болды, ё-моё, жаңбыр мынау отты өшіріп тастайды ғой. Не істесек болады екен? Ей, чё там? Ойбай. Мә, болды. Бір стакан чуть-чуть қалып еді енді, достар, ештеңе кетпейді. Былай. Ой, жете бер қаратай. Иә, осылай. Қашамыз, достар. Ию. Айбай, кетті. Дұрыс кетпеді ма или? Жүгір, жүгір. Ё-моё. До конца кетпей қалды ғой, достар. Кіреміз үйіне. Мына жақ қоямыз да. Осылай жібереміз да. Мына жерге қоямыз. Бұлай кетіп бара жатады да, иә. Екінші этаж уже жойылды ма? Қазір бір нәрсе жасап кетейік. Ой. Ойбай. Достар, лайк басып отырыңыздар. Подписаться, лайк басып отырыңдар, еште достар. Құр көріп отырмай. Екінші этаж почти жойылды, иә. Не істесек болады екен? Опа дейміз да. Мынаны опа дейміз да. Екінші этаж, кет. Қашу керек, достар. Қашамыз. Оп. Бух болды, әне, бух болды, достар. Міне, осылай болу керек қой. Лена жарылмай қалды біреуі. Кешуеница қазір. Маған келеді ғой анау бұйрығына. Давай. Давай, ей, қойыл. Ей, мынау сынбайды енді. Төбеде не тұр? Мынау ма? Ой. Енді болмайды екен, достар. Давай, опа дейміз да. Опа, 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 опа. До конца қиратпай кетпеймін, достар. Давай, бой. Қиратам мен мына жерді. Қойып динамиттерді. Қоямыз, бәрін қоямыз до конца. Ой, мында нақ біреу тұр. Оп, бітті уже. Ну ладно. Онда су бар ма екен? Суға секірмей. Қоям. Оп. Мынандай тұр қойған суға. Ё-моё, кетті. Болды, осы жетеді. Кеттік, ал қайту керек үйге. Машинаны шығарып алу керек ана жерден. Оп. Кеттік. Ё-моё, найзағай соғып, жаңбыр жауып кетті ғой. Мә, мен креатив сұрап аламын ғой деймін. Енді жаяу қайтайын ба или? Бірақ алмаз бар менде. Ой, о. Ё-моё, кішкене бір блок болса да қойып үлгердім, достар. Міне, осылай ақырындап түсе береміз. Осылай. Ё-моё, достар, креатив сұрап аламын, қоя ғой. Достар, міне алдым, енді ауылға қайту керек. Дұрыстап қарап жүру керек бұл жолға, мен правам жоқ, өйткені полицияға ұсталсам жаман болады. Кеттік, ақырындап. Үйге, үй жүрді. Ё-моё, достар. Видеоны қосқанда сразу видеоны қосамын деп. Ё-моё, достар, енді жаяу қайту керек болды. Жарайды, достар, сендермен болған мен Досжан, бәріңе сау болыңдар.